Сырдариялықтар мемлекеттік қызметтің майталманын құрметті еңбек демалысына шығарып салды. Еңбек жолын білім саласынан бастаған Алимаш Мырзахметова соңғы 10 жылда аудандық ішкі саясат бөлімінің басшысы қызметін абыроймен атқарды. Уақытпен санаспай халық үшін қызмет еткен лауазым иесіне лайықты сый құрмет көрсетілді. Мемлекеттік қызмет кәсіби білікті, жауапкершілігі зор, табанды, елжанды кадрды қажет етеді. Сала майталманы Алимаш Салқызы ел мүддесі мен халық игілігін бәрінен жоғары қоя білген аружданы биік лауазым иесі. Оның ұйымдастырушылық қабілетінде ұжымы жоғары бағалайды. Сондықтан құрметті еңбек демалысына шығарып салу салтанатында қимастық пен ризашылық сезімінің үндесуі заңдылық. Ішкі саяси тұрақтылықты қамтамасыз етудегі еңбегін айта келе, әріптестері Алимаш Мырзахметованың бұл саладан соңғы 20 жылда зейнетке шыққан алғашқы тұлғасы екенін тілге тиек етті. Мерейлі жасымен құттықтап ерекше ықылас білдірді. Қала аудандарда 2005 жылы ашылған екен ішкі саясат бөлімдері. Мына соңғы 10 жылда Алимаш Салқызы осы аудандық ішкі саясат бөлімін басқарып келе жатыр. Айтайын дегенім, 2002 жылдан бері осы ішкі саясат саласынан бірде-бір басшы зейнетке шықпаған екен. Соның ең алғашқы қарлығашы бүгіне Алимаш Салқызы. Және үлкен абыроймен шыққалы отыр. Ішкі саясат әкімнің орынбасарынан кейінгі ең үлкен бөлім, бас бөлімде болады. Сол бөлімдердің арасында ұзақ жылдар қызмет жасап, және үлкен абыроймен шығып тұрған бірден бір осы біздің Алимаш. Кез келген іске парасаттылықпен қарау екінің біріне бұйырмаған. Туа бітті қасиеттермен қатар өмір бойы сіз оқып, үйреніп, қалыптасып, заманауи тәсілдермен жұмыс жасау және халықтың әр контингентіне подход таба білу мәселелерімен жақсы ерекшелендіңіз. Ұстанымындық Алимаш Салқызының тағылымды тәлімгерлік қабілеті де көптің назарында. Саяси қызметте жүріп көптеген шәкірт тәрбиелеп, жас мамандардың зергері атанып отыр. Замандастарының айтуынша, ол қолға алған жұмыстың ақсап бітпей жатқан тұсы болмапты. Бұл бай тәжірибе мен рухани зерденің жемісі. Алимаш Салқызын құрметті зейнеткерлікке шығарып салып жатырмыз. 10 жыл бойы аудандық әкімдіктің ішкі саясат бөлімін басқарды. Жақсы абыройлы қызмет атқарды, өзінің іскерлігін, өзінің сауаттылығын, халықпен қалай жұмыс істей алатындығын бәрін үлгілі дәрежеде көрсетті деп айта аламыз. Бұл жұмыстан абыройменен зейнетке шыққан адамды өз басым бірінші рет көріп тұрмын. Алдағы уақытта да ауданның қоғамдық өмірінен көрінеді деп мен ойлаймын. Салтанат шарада сөз алған аудан азаматтары саналы ғұмырының жарқын жылдарын қызметке арнаған ардақты анаға қоғамдық кеңестер мен жиындарда бой көрсетіп жастардың жанынан табылуын сұрады. Бекзат Аманов, Нұржан Мұзаров, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.